Исәнмісіз турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Сайлаулар тамам, нәтижелер белгілі. Районнар біздің бик актив қатынаштылар. Шәһәрләр арасында Қазанда да, Шалыда да сайлаушылар бик актив. Татарстанда қойда һәм кім өчен ничек тауыш бергәннәр. Бұлар хақында Нияз Рахман. Бу сайлау үз қытқылары белән тарихқа керешәк. Кандидатларның вәкилләре моны нәрсә белән аңлатуын Гүзәл Әлимова тыңлады. Бу сөңгеләре һәм кар өемнәре. Мынамында бер әби килсә, тояк белән мына бу баскычтан менгәндә тойып та егылырга мөмкин. Башкаланы кардан чистартмауда кем гаепле? Айзат Шаймарданов белеште. Жылылык Казанында авария. Сейчас мы спим просто в одежде. Солкан фатирлар кайчан жылыныр? Фирузе Мәжитова ачыклады. Халықның активлығы абсолют жиңуші һәм жидди тәртип бұзушылықтарының болмауы Татарстанда сайлау нәтижесі шундай. Участокларда барлық біркетмелер шкертілген кандидатлар өз процентларына ие. Бүгін Өзәк сайлау комиссиясы рәйсі республика бойынша төп сандарын игълан итте. Участокларға 77% сайлаушы килә. Татарстанда сайлауның югары дәрәҗәдә оештырылуын Айла Памфилова да билгеләп үтте. Кем күпме тавыш җыя? Безнең тавышлар Россиянекеннән ни белән аерыла? Кайсы районнарда халык аеруча бердәм һәм кайсы саннар 100%-ка якынлаша? Беренче нәтиҗәләр Нияз Рахманнан. Доброе утро, уважаемые коллеги. Бу иртә чыннан да хәерле, гәрчә йокысы төн аша устада республикада сайлау тамам һәм ул югары күрсәткечләр белән узган. По состоянию на 8 часов. Сайлау участокларында иртәнге сәгать 8-дә барлык протоколлар 100%-ка эшкәртелгән. Митхат Шогыяхмәтов Татарстан буенча сайлауда 77,145% кеше катнашканлыгын хәбәр итте. Бу Россияне белән чагыштырганда 10%-ка артык. Активлыкны урында күреп була иде. Сайлау участоклары ачылышына ук ишек янына чират җыелды. Особый благодарность нашим избирателям. Үзләренең гражданлык бурычын үтәгән сайлаучыларга зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. 82%-тан күбрәк сайлаучы Владимир Путин өчен тавыш бирә. Икенче урында Павел Грудинин 9%, өченчедә ЛДПРдан Владимир Жириновский, аны яклап 3% Татарстанның тавыш бирә. Башка кандидатларның күрсәткечләре тагын да түбән. Максим Сурайкин 1,168, Ксения Собчак 1,133, Амина Григорий Явлинский, Борис Титов, Сергей Бабуриннар 1% яклау тапмый. Выборы на нашей территории прошли спокойно, организованно. Татарстанда сайлаулар тыныч оештырылган төстә барды. Булган мөрәҗәгать дәгъваларга Үзәк сайлау комиссиясе вәкилләре оператив рәвештә җавап бирде. Бер сүз белән әйткәндә, сайлау Татарстанда яхшы узды. Районнарның үз лидерлары бар. Сайлау участокларына иң күп Теләче районында килгәннәр. Анда күрсәткеч 99%, Апас белән Кайбышта 98%. Шәһәрләр арасында Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама, Казанда халык актив. Чаллыда да сайлаучылар бик актив сайлау участокларына килделәр. Казан буенча явка безнең бу сайлауларда 61,47%, Чаллы буенча 79,54%. Ил буенча сайлауда җиңгән кандидат Владимир Путин. Татарстанда аны иң күбен урлатылар сайлы 98%, кайбышчыларда 97%, һәм Чүпрәлүдә Путинның тарафдарлары күп булган. Икенче урын алган Павел Грудининның иң күбе азнакайда яклыйлар 21%. Татарстанда президент сайлауының оештырылуын Россия Үзәк сайлау комиссиясе дә югары бәяли. Алла Памфилова бу хакта махсус видеоконференция барышында хәбәр итте. Судя по предварительным соңгы мәгълүматларга караганда, сездә сайлау яхшы, югары дәрәҗәдә узды. Сайлаулар арта калды дип Татарстанның Үзәк сайлау комиссиясендә әле эш туктады дигән сүз түгел. Бүген бердә төнге сәгать 2-дән бирле территориаль комиссияләрдән сайлау участокларыннан килгән протоколларны эшкәртәләр, шулай ук халык мөрәҗәгатьләрендә өйрәнәләр. Иртәгә исә президент сайлаулары буенча махсус зур утырыш та каралган. Нәкъ менә анда соңгы түгел соннарны хәбәр итәчәкләр дә. Нияз Рахман, Андрей Сынтальцев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан сайлаучылары үз тавышлары белән Россия президенты курсын яклады. Бүген Рөстәм Миңнеханов халыкка шулай дип мөрәҗәгать итте. Уважаемые татарстанцы, вчера мы провели самые главные выборы в нашей стране, президента Российской Федерации. Я хотел бы поблагодарить каждого из вас за активное участие в выборах, поблагодарить всех тех людей, которые организовали, обеспечили этот процесс. Мы за сильную Россию, сильный Татарстан, сильные регионы, сильная Россия. И, конечно же, ваш выбор был очень важен. Та поддержка, которая оказана нашему национальному лидеру,
позволят нам решить те новые задачи, которые были озвучены в послании Владимира Владимировича Путина. Я искренне благодарю вас за активное участие. Всем нам успехов в процветании республики, в процветании нашей страны. Барыгызга, бик зур рахмет, уңышлар, Татарстан алда болырға тиеш, Россия тағында күшлі болырға тиеш. Рахмет сізге. Кандидатларын Татарстандағы штабларында да сайлауға нәтиже ясыйлар, жеңе алмаушылар көрсеткішлерін түрліше бәйелі. Біреулер ұттыру білен келіше, екіншілері шләп жеткірмеген бізді, үшіншілері ісі туплаған процентларының ұңышқа тенгілі. Қой бір тәртіп ұзыларға да ұшықлық күртелері ешірін агентлар үшімі бірнеше кандидатның тарафдарларына сайлауда қотнашмасқа үндеген агитация материалары қойдан келген. Мұны Гүзел Әлімова білішті. Олар ертеңгі 6-ға қадар штабта болған екісіз тәнні орындықта ұздыралар. Ксения Собчакның Қозандағы вәкелері сайлау нәтижесі білен қанағат. Ксения Собчактың саясатқа келуіне әлі ұзақ түгіл, біз нәтижеден қанағат, бұл оңыш. Павел Грудининнің Қозандағы вәкелері нәтиже түгілген кішіні оқламайды. Мы не можем. Біз мұндай нәтижелер білен риза түгіл, біз бұл көрсеткішлер білен бірнешікті келіше алмаймыз. Барлық мүмкіндіклерден де пайдаланмаған біз, мысы Жириновский тарафдарлары фикірі. Чем мы не доработали в данной ситуации? Біз ішіліп жеткірмеудер енді. Участықларға Жириновский үшін тауыш берегетілеушілер де келмеген. А хақуқ бұзуларға келгенде, бізден күзетушілер анды тупас хақуқ бұзуларға тап болмады. Оның қорауы бірнеше кандидат уәкілі қотнашында келіп шыққан тәртіпсіздіклер иқтибарны жәліп етті. Қозанның 126-шы гимназиясындағы участықта Павел Грудинин, Ксения Собчак, Григорий Явлинскийнің күзетушілерінен зорланалар. Мы не мешали, мы просто хотели удостовериться, что все у нас хорошо. По восьмого нам наблюдатели. Біздің ішке құмашауладылар, қот-қот кесету ясадық. Урналар, тауыш беру кабиналары янына келіп басалар, фотосуретке түшірелер. Шиста сайлаулар үшін корпусында да күзетушілер нәрсетілей шуны шілерге тиеш түгілділер. Если вы являетесь его системности. Агар кесеткеште қымашаулылар екен, күзетушіні участықтан шығарып жібере алалар, сутқа да мәрежағат итерге бола. Тоғын бір шырақ 341-ші участықта күзетілі сайланмасқа үндеп язылған листовкалар таратушына видеоға түшіргенлер. Он наблюдатель от партии Яблоко Спирин. Яблоко партиясы күзетушісі Леонид Спириннан сайлауға бармасқа үндеген 13 листовка алынды. Полициядан хабар итулерін шамынды ишрақлар бірнеше бола, хам түрлі кандидат вәкелері қотнашында тіркелі. Олар хақында әлі сайлауға қадар өксіледілер. Байыршинов Андрей Владимирович. Листовкалар Андрей Владимирович Байыршиновтан алынды. Ол участок сайлау комиссиясында КПРФ-тан халиткіш тауыш беру хұқуқына ие болған ағза. КПРФ вәкелері ісі листовкалар білен тұтылған Байыршиновтан бош тарта. Он когда-то был наш. Ол әлік біздің кіші еді. Участок сайлау комиссиясындағы вәкілетлері әлі хаман шықмаған. Ол көптен енді партияда түгіл. Чистая провокация со стороны Навального. Либерал-демократлар ісі сайлауда қытқы таратушылар Навальныйның ешінін агентлары болырға мүмкінде. Оларының башқа кандидат тарафдары ісімінен еруіде ихтимал. Люди Навального, да? Навальный кішілері сайлау уақытында Собчак күзетушілеріне айланды. Ксения Собчак тарафдарлары бұл сайлауға оларға күзетушілерінің Навальный штабы әзірлерге болушуын бүгін ешіріп тұрмады. Приходит просто человек и говорит, я хочу наблюдать. Кіші бізге келіп күзетуші болып ішлерге тілемді, біз оларыны оқытабыз, ә оқуларыны іштырға бізге Навальный штабы ярдам етті. Экспертлар сайлауда қытқы таратушылар артында Россияның дұшмандарын көре. Интрига выборов состояла. Халық сайлауға келер ме, юқ ма? Бүтін қызығы шунда еді бит. Сайлауға қаршы іш алып барушылар хакимиятке ұшанышны шик астына қойарға тіледі. Мұндай баш көтерілер үшін ниндейдір ақшалар да төленген болырға мүмкін. Неше кіне болмасын, қытқы таратушылар тырышлығы бошқа. Россиялар сайлауда актив қатнашып, өз тауышын бірден берді. Гүзел Әлімова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Қозанда сайлау уақытында участокларда жемеғат тәртібін соқлаған хұқуқ сақшыларының ішіне де нәтиже ясадылар. Қозан ішкі ішлер идарасы жетекшісі Алексей Соколов білдіргенше, сайлау уақытында олар комиссия ішіне тықшыну ұшырағын тоқтатқан. Шулай ақ бюллетеньдерді махсус бұзырға тілеу факті болғаны барлығы 11 административ іш ашылған. Период проведения выборов пресечено. 8 фактов вмешательства. Сайлау уақытында 8 тапқыр участок комиссиясы ішіне тықшыны ұшырағы тоқтатылды. Бюллетеньдерді мақсус бұзырға тілеуінің 2 факты һәм агитация материалын тарату ұшырағы болды. Алардан 45 листовка һәм 47 буклет тартып алынды. Сайлау ялының тіп сонларын, яңалықларының хәм фикірлеріні республикада езіліген журналист йоқтыртты. Телевидение, радио, интернет басмаларда мәңіліп қабар дүния көрді. Мәғлімет ташқыны мақсус ұйышқан мәғліметті эксперт өзегінде туплана, ол пирамиды даурнашқан еді. Яңалықны табу хәм тарату нешік бара қызметтәшілері біздің фикірін Гүлнәс Айфединова туплады. Фарид Харилович, мүмкін болса, бірінші сұрау татар тілінде.
Рахимитегиз. Хәр сорауға шунда ук жауап яңғыры яңағына табадан түшкен хабар жеткірілі. Узәк сайлау комиссиясы уәкілләрі, экспертлар, саясат білгішләрі, политологлар, кандидатларының түбәк штабы уәкілләрі, журналистлар үшін бір-бір артылы матбуат конференциялары узды. Иртәнгі 8-дән түнгі 12-ге қадар мәғлумат үзәгінде 150 қалам иесі ішлі 20-дән артық эксперт шығыш ясай. Республикада сайлау барышы турында үр яңа мәғлумат бірінші болып шушында яңғырады. Универсиада конфедерациялар кубогы өткен сайлаулар кебек зур шараларына мәгълүмәт үзәгендә яктырту инде гадәткә керде. Бу хәбәр җиткерү генә түгел, эксперт үзәге иде. Работа была организована более широко. Эш киңрәк оештырылды, спикерлар да күп иде. Барлык тамашачы сорауларын биреп җавап иште алды. Сайлау барышында ул тәмамланганнан соң да эш дәвам итте. Политологлар экзитполга анализ ясады. Медиа агентлыгы белән бергә, бөтен безнең коллегалар бергә, тиге сәгать кебек эшләдек. Минут сайын кеше килеп торды, минут сайын яңа пресс-конференция, минут сайын яңа мәгълүмәт. Һәр яңа хәбәр яшын тизлеге белән халыкка җиткерелде. Яңа гасыр каналының Татарстан хәбәрләре редакциясеннән 3 журналист мәгълүмәт үзәгеннән сәгать сайын барлыгы 13 тапкыр турыдан-туры элемтәгә чыкты. Журналистлар өчен бик уңайлы эш урыннары булдырган иде. Монда компьютерлар һәм инде интернет, Wi-Fi барсы да тизлекле, яхшы эшли торган мәгълүмәт монда даими рәвештә үзәккә килеп торды. Татаринформ мәгълүмәт агентлыгы журналистлары шушы үзәктән 200-дән артык хәбәр җибәргән. Спикерлар да алар ярты сәгать сайын чыгыш ясап тордылар һәм журналистларга бары тик кирәкле мәгълүматларны генә җиткерделәр. Җитди вакыйга булгач алдан ук киеренке эш көнен әзерләнгән журналистлар уңайлы эш шартлары мәгълүматның ачык һәм тиз җиткерелүеннән канәгат кала. Бу кадәр хәбәрне эшкәртә алсыннар һәм талчыкмасыннар өчен матбугат конференцияләреннән бушаганнары да аларны эчпешмәк, өлешләр, чәй, кофе көтә. Журналистлар бер-берсенең нәрсә яратканын Что хотелось бы отметить, журналисты... Журналистларның кофега өстендік беруі аңлашылды. Чөнки шәй өстәле янында 1-2 кеше тұрса, кофега шират жиылған иде. Ил көлем шараларының шулай яқтыртылуын бәйсіз дәулетлер бірлігі Украина, Белоруссия, Австриядан шет ел күзәтушілер де көріп кете, юғары бәйәлілер. Гүлнәр Сайфеддинова, Евгений Максимов, Ринат Сафин, Яңаға Сыр каналы. Қазанда федераль кибет шелтерлері қуар күреме хәм бұл сүнгілерін ватмай андыларыны башқаларының административ техник идарасы бүгін қабат штрафқа тартты. Бақсың шәхәрдәге территорияларда иң көп қанун бұзулар федераль шелтерлерге тұру келе екен. Қыш башынан Қазанда олара қората 431 бүркетмә түзілген. Кімнер қора есімлікті? Ойзат Шаймарданы толырақ. Намында бір әбі келсе, тояқ білен, мұна бұл басқыштан мінгенде, тойып тайығыларға мүмкін. Магазиннің түбесінде қор үйіліп тұра. Ул бус сүнгілеріне әйленіп, мені ұзы келіп түшкенлер. Бұ кебет яның тәртіпті тұтмауына Қазан хакиметінің административ техник инспекциясы вәкілләрі көріп алды. Көп шырақта федерал шелтерлер өз территориясын жейштырамай, қар күрәмеді. Там ұлып, дадим продавец, я один товарайыз, больше нет никакого. Дворников у нас нет. Норматив бойынша қар яуып тұқтағаннан сың, 6 сәғат ішінде, тирәяқ территорияларына шестартып бітірілгә тиешләре. Бу шырақта сәғәт иртәнге 8-гә шестартылып бітірілгә тиеше. Әмма күрәлмәгән. Кибет җитәкчеләренә карата бер кетмә төзелә. Инспекторлар 100 метр арада узмады, тагын бер канун бузу очрагына юлыга. Монда да кибет янында кар күрәлмәгән. Менә бу тротуар җиештырылмаган һәм менә бу тойгак урыннар реагентлар белән, кумнар белән обрабатывать ителмәгән. Баксаң, кышын үз территорияларын тәртиптә тотмаучыларның 60% нәкъ менә федераль челтәрләргә туры килгән. Магнит, Пятерочка, Аптека, Поволжье үзәкләре инспекторларның кара исемлегендә. Сложно содержание этой территории были. Менә бу федераль челтәрләрнең кибетләре көн саен диярлек ачылып тора. 2014 елда алар 100 булса, хәзер 200 айрыча яңа сәүдә үзәкләренә сораулар күп. Бәлки, алар таләпләренә белмидер. Кибет җитәкчеләре аңлап эш итсен иде. Қор күрәгіне түгіл жиыштырған қорны да үйіп қалдырға ярамай, мұнды ешіраклары көп ұрынды. Иң қорқынышы түбәк иықларындағы мұна шушы бұз сүңгіләрі қазір уақытта қова салқын тұру сәбәплі. Алар шылқатты зор түгіл, әмі жылы туға ендалар зор айшақлар. Иң мүхімін әмінде сұқмақ бар қам кішілер ері қамдалы тілесе қойсы уақытта кіші башына түшерге мүмкін. Түбәден түшсе башынға сол қорқыныш, тәйіп жылысын тұзы қорқыныш. Шестартылар мысы? Қой уақыт алған, әлінеге бір. Шестарт білар бүтін жерде қор. Это же вот, дальше заедьте, там вообще не тишина дальше. Бұқыш башынан административ техник инспекторлары Қазанда қанун бұзуының 431 шырағын тіркей бәхетке түбәден қар түшіп зиян көрген кіші йоқ. В среднем поступает от 5 до 10 обращений в день. Бізге халықтан күніне 5-10 мұражағат кіребіз, оларды тексеребіз, солардың 60% расланады.
Работа с собственниками, управляющими компания, очистка крыш, вывоз снега, поэтому расслабляться нам точно не придется. Инспекторлар кизуне күшейтерге жина, чинки март қорлы хам бұз сүнгілеріне кубай. Шоңада өз территорияларын жиыштырмаған жетекшілерге 15-30 мін сум, юридик затларға 200 мінден 500 мін сумға қадар штраф құралған. Ел дауымында тәртіп тағын бұзылса, жазаның хоқы 2 тапырға артырлашақ. Ойза Шаймарданов, Ильшат Мухаметов, Яңалғы Сырқыналы. Татарстанға қора деңгізден яңа циклон яқынлаша, синоптиклар хабар етулерінше, ол көп қор хәм буран алып келешек, жилі де дауылы да болашақ дейлер. Фаразарға қорағанда циклон республиканы отына ортасында қоплау алашақ. Оның қорауы температура біраз көтерілетін, 7-9 градус, күндіз 1-3 градус алқын болашақ дей фаразлана. Жимрик Кателинің язмышы хәлі тілген. Қозан өзегіндегі Портовый урамында шимбе болған авариден сын 12 ерт хан 1 балалар бақшасы жылылықсыз қолған еді. Бүгін аларға жылы тұлысын ше беріләшек. Кімінар қызметлер көрші Кателинларға тұрбалар сұзған. Тек қойбір фатерларда ешәуштер хаман туңалі. Солқын илерді температура қойшан көтерілер. Ескі Кателіні орнында яңасы түзілерме? Фейруз Әмәжетова шылқақта. Міне өзіңіз көріп тұрасыз, біздің бөлмедегі термометр көрсете 20 градусны. Батарейларыбыз жылы, қойнар деп әтсек те бола. 190-шы балалар бақшасы әкірінләп жылына башлаған. Авария шимбе түнлі бола. Бүгін Душанбеге түркімлерде де туңарлық түгіл. Шулай да нәнилеріні бірінші қаттан икіншіге мінгірелер. Қойбір әти әнилер балаларын бүтінлі кетірмеген. 160 сабының бүгін 50-сі юқ. Әз балалар, әзірек балапырыны алсақ та, ертеге бүтін балаларыны біз қоршы алашақпыз. Бір балалар бақшасы хәм 12 үйірт, 1600 кіші жылылықсыз қола. Николай Баранов жимірілген Кателіні қоршындағына яши. Заманында оны түзуде үзу қотнышқан. Только деньги. Царапались нас еще, а ремонт никакой не было. Шулай да ол коммуналь қызметлерінің ішіне тез тұтуына қуана. Быстро сработали, проложили такую трассу. Ішіне бек тез тұттылар, ерті күн ішінде, шонды ұзын жылылық трассасын тұташтырдылар. Бұл мұғжиза сөзім йоқ. Біреулерге жылылық келіп жеткен, екіншілер хоман туңа. Гүнек шомлығына қаршы күні де жылытырға жиынмай. А сейчас мы спим просто в одежде. Мы сейчас работаем. Біз қазір ішіне дауам етебіз, күйлейбіз, шуңа көрі орыны білен үзіктілік болырға мүмкін шандырып, әйте алам кешке ашбіте қан барлық ертілер де тұлысынша жылтыла башлайшақ. Әлігі жылылық қазаны мұнан 45 жылы деп түзірген бұла. Әкен бұл уақыт ішінде оны бір тапқырда яңартмағаннар. Әміне бұйылға ремонт планлаштырылған бұла. Әкен бина оны күтіп тұрмаған жемірліп түшкен. Әзір уақытта өзіңіз көріп тұрасыз, диварларынан ығыталар оны яңадан көтерешекләр. Мұнысы да уақытлы шағына майда өтешекләр, чөнки бина сафтан шыққан, жәй күні оның орнына яңа котельні түзіп қоймақшылар. Келесі жылға янәшәдәге йортларға жылы шуннан беріләшек. Бу яғу сезон ахырына қадар күрші котельніларға өмітленәләр. Әгер сізіні біршіған проблемалар бар екен, олар хақында сіз 570-50-19 телефоны аша хабар ете аласыз. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз алдағы минутларда. Марат Башаров Қазанға яңа проект мен келді. В финале люди довольные выходят, некоторые со слезами на глазах. Россия актерінің татарларға неде әйтір сөзі бар, Шылпан Қасымова күзәтуінде. Фәріште қияфетінде зур бутерброд білен, хәтті ярым шәрі келіш келділер. Вот так вот на спину взял телефон и сделал так вот селфи. Айда на выборы фотомарафоны жеңушілері қойшан белгілі болашақ. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Бүгін Татарстан президенті Россия лидерлары бүтін Россия конкурсында жинген Александр Лебедев білен ұшырашты. Бұл проекті қатнашу үшін 200 мүнгінен артығы ғариза берілген еді. Шының 4 мүнге арама Татарстаннан. Сочида ұзған финалдағы 103 жинуші арасында біздің республикадан Александр Лебедев да бар. Ол да 1 миллион сомлық мәғариф грантына ие болды. Жинушіге елдің көрініклі бизнес хәм хакимият вәкілері білен қызметтәшілік ету мүмкінлігі де берілі. Александр Лебедев шул фырсаттан пайдаланып Татарстан президенті білен оралашты. Олар сабыйларға екінші ғымыр бөлек ете, хәм ешерге ерете, әлігірек қысқа ішек синдромлы бауаларыны құтқарып қол алмағаннар. Е болмаса, олар ойлар дауымында дойми рәуште федерал үзеклерді де оланған. Олдыңғы қорашылы білгіштер командысы заман шәжихазлар, хәмәтен елерінің шексіз тұрышлығы. Нәтижеде қазір бұл бауалар тулы қолыны тұрмыш білен еші. Әлігі сабыйлардың кішкіне одымлар білен ішек зур тұрмыш қатлаулары хақында. Өзәл Әлімова. Сейчас уже в течение, наверное, недели, да, кушаем каши. Бір қошық бұтқа кішкене мұса үшін енді зұр вақиға. 9 айлық бала 6 операция кешерген. Оның ішегі бек қысқа бұла. Қан тамырлары аша тұқландыралар. Мұнды диагнозлы сабылар әлік ешепте кете алмаған.
Я думала, что он не выживет, вообще думала, переживала очень сильно, но... Бала шулхадер кызганыш иде, улып китер инде деп бик бұршылдым. Менім улым кішілі барсы да яхшы болашақ. Операциялар нәтижесінде ішеген ұзын айтқанлар, ошату көлемі де іш тапқырға арттырыла. Әмі дәуалау әлі тәмамланмаған, олда тағын екі операция дейлер хирургтар. Гармошка, он раскрывается. Ішек кесілі, хәм біз оны препаратлар ердемінде тігебіз, ол сұзыла тұрған ғайлені. Өзінің ішегі 40 сантиметр еді, қазір 75 сантиметрға жетті. 4 яшлік Азалияға енді системалар қоймайлар. 5 күнлік уақытында оңа операция жасайлар, оннары тағын ішіне. Ішегісі 30 сантиметр ғана болған. Ел ярым қан тамырлары аша тоқландыралар. Биыл қышық балалар бақшасына ере башлаған, хәтті пилмен де ашы екен. Азалияның әнесі де яртышар ел хастаханаларда ятуны енді көз яшьләрсіз генә искә төшерәм. Андрей Санчевич хирург. Ул безге операцияларны бөтенесен ясады. Бездең кишечникка 4 операция булды. Гүлнар Ильдарна Сагеева ул безне дәвалый. Һәм һәрбер минем сорауыма, һәрбер минем елауыма җавап бирә һәм миңа кирәкле сүзләрне таба белә. Неонатолог Гүлнара Сагеева һәм хирург Андрей Подшивалин хәзер Азалияның әнисе белән даими элемтәдә. Кышчық тикшерлерге келіп ере, әкішкіне мұсаны енді иіне шығаралар. Тезірек соғығыр һәм түрнекленер деген үміт білен. Гүзел Әлімова, Анна Гаратнова, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Қор үйімінден құтқарған социал шелтерлерді ғадәти болмаған ролик бойынша фикір алушалары Татарстан автоинспекторы балалы қатынға ярдәмге ашыға. Шәһәр бойлап өткен уақытта экипаж еш ананы көре һәм шундуқ ярдәмге килә. Шын инспектор шундай болырға тиешді республика халқы. Россияның театр һәм кино артисты Марат Башаров Қазанға яңа проект белән килде. Мәскәү мусульманнары диния нәзәрәте белән берлектә эшләнгән. Разговор с душой за гранью дип атала. Әлеге спектакльнең беренче өлеше 2016 елда куелган иде. Бүген Қазан тамашачысы аның икенче кисәге белән хозурлана ала. Мусульман дөньясына кагылган әлеге проектның беренче өлеше буенча бәхәсләр барлыкка килсә дә, тамашачы тарафыннан җылы кабул ителгән иде. Бу юлы нинди яңалыклар көтелә? Шилпан Касымова репетиция барышын карап кайтты. Разговор с душой за гранью спектакльның репетициясы бара. Марат Башаров артистлардың шығышын күзәтә. Кирәк жерде бергәләп киңәшләшеп алалар. Ғалескер Камал театр сахнасына күнегу өчен. Әлеге спектакльның режиссеры да, төп герой да Марат Башаров үзе. Насколько это сложно? Мин бу мохиттә ойнаганда, миңа бер юлы ике хезмәтне берләштерергә туры килә. Режиссер һәм актер хөнәрләре нәтиҗәсен тамашачы үзе бәяләр. Спектакльнең беренче кисәге 2016 елда дөнья күрә, ул Мәскәү мусульманнары диния нәзәрәте ярдәме белән берлектә эшләнә. Разговор с душой проекты чын мәгънәсендә көтелмәгән яңалык була. Илдар хәзрәт белән сөйләшкән вакытта без уйлый идек, ничек кешеләргә диннән ерак кешеләргә, мәчеткә кермәгән кешеләргә дини канунларны җиткерергә. Шуңа күрә шул театр мәсьәләсе булып чыкты. Бүгенге проект беренче кисәкнең дәвамы булып тора. Тәртипсез тормыш алып барган эшмәкәр уйланмаган гамәлләр аркасында байлыгын һәм туганнарын югалта. Барысын да кире кайтару өчен аңа авыр юл үтәргә туры килә, зур сынаулар аша. Адам баласы тормышның асылын аңлау өчен дингә мөрәҗәгать итә. Нәтиҗәдә үз намусы, җаны белән сөйләшү аңа барысын да аңларга булыша. Шушы постановка аркылы күрсәтәбез, тырышабыз күрсәтергә кешеләргә ислам диненең матурлыгын. Спектакльдә танылган Россия актерлары чыгыш ясый, музыкаль бизәлеш, утлар бизәлеше тамашачыны уйланырга мәҗбүр итми калмас дип ышана оештыручылар. Проектның тагын бер бизәге Илмира Кәлимуллина чыгышы. Бу проект уникаль проект, ул хәйрия проекты һәм музыканы тыңлагач мин бик дулкынландым, чөнки миңа бу җир бик ошады. Разговор с душой спектакле 18 февральдә Мәскәү тамашачысына күрсәтелгән иде һәм югары бәягә лаек була. Хәзер 2 көн дәвамында Казан тамашачысы хызурына тәкъдим ителә. Спектакльдән җыелган акча хәйрия фондларына тапшырылачак. Шулпан Касымова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Барлык сайлаучыларны социаль челтәрләр берләштерде. 18 марта күпчелек фотолар сайлау турында һәм сайлау участокларыннан иде. Фәрештә кыяфәтендә бик зур бутерброд белән хәтта ярым шәрә килеш. Бюллетен белән беләзек киеп, хәтта азык-төлек сатып алган җирдә. Айда на выборы, айда сайлауга фотомарафонында 50 меңгә якын кеше катнашкан. Җиңүчеләр кайчан билгеле булачак? Алдагы репортажда. Вот так вот на спину взял телефон и сделал так вот селфи. Қазанда яшәүче игезәкләр Ғадел һәм Артур Сабировлар иң күп лайк җыючыларның берсе. Бүген көндез үк аларның лайклары 200-дән артты. Фотога менә шушындый үзенчәлекле халәттә төшәләр. Пришли именно туда на проголосовать за
будущего президента, и вот именно как-то спонтанно там родилась эта идея. Мы занимаемся воркаутом, это уличный вид спорта, мы там придумываем разные всякие элементы. Әкімгедір президент білен фотоға тышу бәхеті елмайды. Рстамин Наханов өзі де селфи ясай. Айдана выборы марафонында 50 мінге яқын кіші қотнашқан 89 ешлік әбейлерден алып, мәктеп балаларына қадар. Оларының фотолары түрлі номинацияларда бәйленешек. Семейная номинация, семейное фото там. Ғайла фотосы номинациясы бик популяр. Бик көп кіші балалары білен фотоға тышты. Иң яқшы селфи, креатив фото номинациялары. Креативлары көп. Міне біреу өзі қадар бутерброд тұтып келген. Икіншісі фәрішті киімінде. Әбір түркім сайлаушылар ярым шәрә келеш. Урамда спорт күнігілері көрсеттілер. Хәзер Айдана выборы РФ сайтында фотолар үшін тауыш бирәләр. Жиңүші 26 мартта белгілі болашақ. Бүләкләр арасында iPad, гироскутер, велосипед һәм PlayStation кебек кыйммәтле бүләкләр. Айгүл Бәдрединова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмәт, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгүл. Спорттан инде яңалыклар. Безнең Көньяк Кореяда паралимпия уеннары ахырына якынлашты. Казанда бу көннәрдә көрәш һәм башка төрләр буенча ярышлар үтте. Булар хакында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа ғасыр каналында гына калыгыз. Россия спортшылары қышқы паралимпия ойындарынан зор жеңу яулап қайты. Көньяк Кореядағы ярышларда Татарстан қызы Марта Зайнуллина 3 медаль білен бөлекленді. Көньяк Кореяда қышқы паралимпия ойындары тәмамланды. Россия спортшылары есебінде 24 медаль, 8 алтын, 10 күміш һәм 6 бронза. Біздікілер 2-ші орында. Америкалар 1-ші, 3-те Канада спортшылары. Россиядан барлығы 30 спортшы шығыш жасады. Әлігі оңышыларда Татарстан қызының да үліші бар. Түбен Камыш яңғышасы Марта Зайнуллина дәрежелі ярыштан 1 күміш һәм 2 бронза медаль яулап қойды. Малайзияда ату спорты бойынша дүния чемпионаты ахырына якынлашты. Татарстан спортшыларда анда иң төз атушылар рәтінде. Иртәге алар Қазанға қайтып жетешек. Хәзер сноуборд турында мәгълүмәт. Иң мауықтырғыш қышқы спорт түрлерінің бірсе сноуборд бойынша Россия көлемі ярыш бара. Қазан шетіндегі өзекте қатнашушыларыны 3 түр бойынша сынайлар. Елінің 17 түбегінен 200-ден артық спортшы жиылған. Татарстан данын әлігі ярышта Милена Быкова, Елена Балтаева һәм Дарья Белова яқлай. Ярышлар мұның біләңіне төгілленмей. 23 март күні әлігі қышқы спорт түзегінде Россия чемпионаты башланашақ. Россияның еш күрәшчеләре бу көннәрдә Казанга җыелып, берничә көн дәвамында җиңүчеләрне ачыклады. Киләмдәге иң мавыктыргыч алымнар безнең репортажда. Яшьләрнең әлеге ярышка бик җитди әзерләнеп килгәннәре әллә каян күренеп тора. Милли спорт төрен яратучы тамашачылар келәмдә берсеннән берсе оста мавыктыргыч алымнар карап хузурлана. Бороться сложно всегда. Күрәш бәйгесе бик тә кискен бара. Һәрбер катнашучы ныклап әзерләнеп килгән. Монда бит җаваплылык та зур. Россия күләмендәге ярыш. Күрәш буенча Россия беренчелеге 5-нче тапкыр оештырыла. Бил алышучылар елдан ел арта бара. Быелгы бәйгеләргә илнең төрле төбәкләреннән 300-гә якын катнашучы җыелган. Яшьләр арасындагы ярышны Казан 2-нче тапкыр кабул итә. Татарстан барыннан да алда. Монда база яхшы, тренерлар яхшы. Башкортстан, Самара, Ульяновск һәм Марийлдан да югары әзерлек белән киләләр. Еш көрәшчеләр барлыгы 27 комплект медаль өчен көй сынашты. Гомуми команда исәпләре буенча Татарстан спортчылары җиңүче булып танылды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы. Һава торышының ягынашысы җыелмалы җиһаз җитештерүче Даниил Мастер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Даниил Мастер моны шаңга ашырыр. Март айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даниил Мастер, Казан Бастан Юрам 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк чыгышта, Бүгелмә, Баулы, Азнакайда кояшлы һәм яумышымсыз. Температура 6 градус суык. Төньяк чыгышта, Түбән Кама, Октаныш, Лабугада, Ояз, яумышымнар көтелми, 7 градус салкын. Төньякта, Минзеле, Эгерже, Менделеевскида, кояш үзенең нурлары белән сөендерәчәк, 7 градус. Төньяк батышта, Орша, Кукмара, Балташта, Ояз, шулай ук яумышымсыз, температура 7 градус суык. Көньяк батышта Болгар, Бош, Утрәледе, Ояз һәм яумышымсыз. 6 градус. Үзәктә шулай ук кояшлы булачак, температура 7 градус суык. Алдагы көннәрдә һава торышына нык үзгәрешләр көтелми. Яумышымнар булуы ихтимал.
Башкалабыз Казанда шулай ук кояшлы күн көтелә. Температура 6 градустан 8 градуска кадәр салкын. Көньяктан батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш багынасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Магнит дулкыны көтелми. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шхапова таныштырды. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз.